Армысыздар, құрметті көрермен, тікелей эфирде сырласайық. Бүгінгі бағдарламаның тізгіншісі мен Арайлым Жолдасбай. Бүгін біз ас адамның арқауы демекші, дұрыс тамақтанбаудың зияны туралы айтамыз. Студиямыздың қонақтары аспаз, жай ғана аспаз емес, дұрыс тамақтануды дәріптеп жүрген Бағила Малсақбай және Меломен эстрадалық тобының солисті Ролан Қазіретовтің жұбайы. Блогер Таңшолпан Дарменова қонақта. Қош келдіңіздер. Бағила ханым, қош келдіңіз. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Жалпы сізді айтып жатырмыз ғой, жай ғана аспаз емес, иә? Жаңағы дұрыс тамақтануды жүрген жерінде дәріптеп жүрген, осы қазақ дұрыс тамақ жесін деген жаңағы миссияны өзіне ұстанған аспаз ретінде танимыз өзіңізді. Жалпы өзіңіз туралы айтып кетсеңіз. Өзім жайлы айтатын болсам, бірнеше жыл мемлекеттік құзырлы мекемелерде істеп, осы 5-6 жыл бұрын Алланың қалауымен намазға жығылып, содан осы мамандығымды өзгертуге өзім шештім. Бизнес бастауда оқыдым. Ахметбек Нұрселада 18-ші жыл ғой, 17-ші жыл ма. Содан кейін осы аспаздықпен айналса бастадым. Және өзімде білімге құштарлық көп болғандықтан әрбір нәрсені тек қана жасап қоймай, оның жаңағы ғылыми негіздерін, неге ол адамға керек, қайтсе дұрыс болады дегендей, және де осы өзіміздің мұсылмандық жаңағы ұстанымымыз бойынша әрбір жасаған ісіңнің сауабы болу керек дегендіктен осы аспаздыққа бет бұрдым. Сөйтіп аспаздықты ғана үйреніп қоймай, неге дұрыс тамақтану керек деген сияқты. Әсіресе осы барлық адамдар, барлық халқымыз енді, барлық дүние жүзінде көшіп атыр ғой, осы пандемиядан кейін көп адам көз қарасын өзгертті. Көп адам, Аллаға шүкір. Сол енді қазір мейлінше халыққа пайдам тисе деп ойлаймын. Өзіме миссия қойып алғам, жаңағы сіз айтқандай, өткенде айтқандай, қазақтардың дені барлығы дұрыс тамақтануға көшсе деп. Түсінікті. Енді сіздің жасап жүрген нақты қадамдарыңызға келсек, мысалы сіз жаңағы қонақты жайғаруға барғанда тапсырыс алып, иә? Сіз ол жерде енді ең бірінші ұннан басталады ғой, асатасы нан, иә? Шелпегіміз бар, бауырсағымыз бар, қамырымыз бар, жаңа етке салатын. Соның бәріне қандай ұнды қолдануды сіз кеңес бересіз? Мен жаңа тапсырым берген, өтініш берген үйлерге барғанда көбіне айтып кетемін. Көбісі енді ыңғай барып жүргендіктен көбісін бірінші сорт ұнға көшірдім десем де болады. Себебі жоғарғы сортында клейковина негізі көп болады. Клейковина дегеніңіз асқазанға түскеннен кейін көп химиялық процестерді жаман жағынан атқаратты. Адамның ағзасына пайдасы шамалы негізі. Ал бірінші сұрып және ары қарай зығырыны, күрішіні, нот оны деген сияқтыларға көшу керек. Бірден көшіп кету әрине қиын, бірақ барған жерде мен жасап көрсетемін, және де ашытқын алып тастауға көбіне ден қоямыз. Ашытқын алып тастап, оның орнына жаңа мен сіздерге алып келгендей, жеті нанды зығырынымен бірінші сұрыптан араластырып жасап алып келдім, және де ол да ашытқы жоқ. Қалай сонда ол көтеріледі оны? Ас содасын қосасыз, кішкене айранға қойып қоясыз, екеуін араластырып. Содан кейін соған қамыр илеу керек. Жаңағы ұнды айтсаңыз, қандай ұнды саласыз жаңағы ашытқыға? Зығырыны, ыржан ой дейміз ғой, барлығын араластырып, бірінші сұрып, тек жоғарғы сұрыпты қоспаймын. Барлығымен қамыр жұмсақ қанағы билейсті, кәдімгідей қойып қоясыз, иуі қанғаннан кейін майға пісіріп ала бересіз. Сосын май дегенде біздің кәдім күнделікті қолдан жүрген күнбағыс майларын негізі қолданбаған дұрыс. Иә, оған біз әлі алдағы уақытта келеміз, бәрін айтып тастамай. Қуырған кезде жаңа сафлор соларға қуырамын да. Түсінікті. Иә, қазір әңгімемізді жалғастырамыз. Таңшолпан ханым, сізді де естідік, көптен бері осы дұрыс тамақтануға көшкен екенсіз, иә? Жалпы
Негізі, қалай келдіңіз осыған? Қалай бастадыңыз? Қиын болмады ма? Негізі, дұрыс тамақтануға мен бір 2 жыл дайындалдым десем, аз емес. Себебі, ең бірінші әрекет ол кішкене психологический тұрғыда. Дайындалу керек адам, иә, себебі бізде енді жаңағы бауырсақты жақсы көреміз, шелтекті, өзім беш форматты қатты жақсы көремін. Солай жаңағы өзіңе сұрақ қойдым негізі. Жалпы менің тойып жүрген тамағым қаншалықты менің ағзама ол пайдалы. Сенің тойғаның пайдалы ма, әлде организміңе дұрыс дәрумендер жету пайдалы ма деген сияқты. Осы сұрақтан туындап, өзім жайлап, ең бірінші бас тартқан дүниелерім ол сусындардан. Газды сусында. Кейіннен кәдімгі қатаң түрде, негізі қатаң түрде осы дұрыс тамақтануды ұстап жүргеніме 2 ай болды. Маған Аллаға шүкір еш қиын болған жоқ. Себебі мен өзім дайын болдым. Осы нәрсені қалап жүрдім негізі. Психологиялық тұрғыда дайын болдым. Жолдасым да дайын болды. Екеуміз бірден Аллаға шүкір бастап кеттік. Қазір осы дұрыс тамақтанудың пайда жағы мен үшін ұйқыдан тез оянамын. Аз уақыт ұйықтасам да энергия көбейеді. Жеңіл сезінемін өзімді. Бұрын жаңағы әлсізденіп, сөйтіп жүретінмін. Қазір ондай шүкір жоқ. Негізі көп адам осы дұрыс тамақтану дегенде ол бір арықтау, бір диета деп шатастырып жатады. Ал сіз керісінше денсаулығыңыздағы өзіңіздің плюстерді байқап жатырсыз. Осы тұрғыда мен айтқым келеді. Бізде негізі неге екені белгісіз дұрыс тамақтану дегенде жаңағы шөп шалаң, ет жемеу керек деген нәрселерді елестетіп жібереміз. Негізі олай емес. Біз қазақ болғаннан кейін менің әкешем не жеді, менің әкешемнің әкешесі не жеді, бізде соны жейміз. Біздің менталитетімізге сай ет, қазы, жылқының еті деген ол бізге болады. Менің өзімнің жаңағы нутрициологымда соны айтып жатады, соны алға тартып жатады. Маған бізге негізі тыйған дүние ол жаңағы әпкеміз айтқандай ұн менен тәтті қант. Қант, осылардың негізі зияны өте көп қой организмде. Ұнға келейік шәпке тағы да жаңағы ұнды деп жатырмыз ғой. Қарапайым жаңағы дүкеннен нан сатып аламыз, бір оны жегендей болмайсың, бір жұмсақ, бір одан кейін бір қажыл пайда болады ол нанды жегеннен кейін. Осы нанды үйде пісіріп жеудің пайдасы зор ма? Бірақ оны қиын көреміз ғой. Ашытқа қоспай қалай жасап жеудің әдісін айтып кіші бір оңай әдісін. Бізде жаңағы тез бұзылатын табиғи ға жақын десек болады, қазір енді дәл табиғи аздау ғой заттар. Сондай айранға кішкене ас содасын қосас, тұз қосас, айтпақшы тағы бір жауымыздың бірі тұз ғой, көп тұз ғой қолданамыз. Тұзды азырақ салып, ас содасымен кішкене қойып қоясыз, сол өзі көтеріледі. Соған нан илеп, жұмсақтау қып, кәдімгі ауылдағы табаға пісіретін нан сияқты қылып, қоймалжыңдау қылып, кәдімгі духовкаға сол бетінше араластырып пісіріп алуымызға болады. Ол әп-әдемі көтеріледі, ел ойлайды көтеріледі. Ел болғанды бізде солай ойладық қой, ашытқысыз болмайды деп. Әп-әдемі көтеріледі. Және шелпекті жаңағы айтқандай жұма сайын мен солай пісірем. Бұрын бірде бір кісі жазып қойыпты, хачапуриді зығырдың ұнымен араластырып пісірген ғой, қара болыпты. Самсаны да солай пісіріп, жаңа суретін инстаграмға салмайын, басеттен бір бала жазып қойыпты, күйіп кетіпті, күйген жағын неге көрсеткес деп. Негізі ол күйген емес, қарауымнан болғанда денсаулыққа пайдалы болсын деп. Енді толыққанды барлығымыз бірден көшіп кете алмаймыз деп ойлаймын, бірақ уақыт өте келе халық өзі әрбір адам түсінгеннен кейін қызым сияқты барлығы да келет деп ойлаймын дұрыс тамақтануға. Үй жағдайында жаңағыдай ашытып бірден пісіріп ала қойсаңыз болады. Сосын нанды біз өте көп қолданып үйренгенбіз ғой. Дұрыс тамақтануға өткен кезде өзі наннан көбіне нан бар жоғын ұмытып та кетесіз. Біздің үйде мысалы келген адамдар қант, тұз сұрап отырады. Нан қоюды ұмыт кетеміз кейде даже. Бала шағамда үйренгенде солай тамақтануға. Осы қант пен тұздың зиянына тоқталайықшы жаңағы. Сұйық май бар, немен алмастырамыз, қалай азайтамыз деген. Қантты негізі барлығы енді біледі ғой, балмен алмастыру керек, немесе қантты мүлде пайдаланбауға көшу керек. Кейде мен күлемді, менің толықтығыма қарамаңыздар деп. Мен
білмейм, неше жыл болды, қант мүлдем қолданбаймын, іздемейм да. Сосын вареньелерді де шетінен мұздатып қойып, тоңазытқышта. Шетінен қыста болсын, қай кезде болсын, балмен араластырып қолданамды. Оны балға жаңа қантпен қайнатып алғанда структурасы бұзылады, құрамы бұзылады, бәрібір химиялық реакциялар өте көп қой, біз білмейтін барлық тағамда. Сосын тұзды аз пайдаланамыз. Жаңа айтып отырмын ғой, бізге келгендер тұз сұрай бастайды. Бірақ көбіне қазір тапсырымдарға барғанда қуантатыны, көп адам қанттан мүлдем бас тартқандар көп, семьялар және де жаңағы тұзды аз пайдаланады. Немесе теңіз тұзын пайдаланады. Әртүрлі тұздар бар ғой. Олар қымбат қой деп айтады да, көбін мысалы. Чия дейміз, жаңағы зығырының болсын, барлығын қымбат деп айтады да. Бірақ сіз өз ағзаңызға ғана керекті мөлшерде аз ғана пайдалансаңыз, оның қымбаттығы білінбейді. Мысалы, 1000 теңгеге қазір қаншадан өз 3 кило, допустим, оны алғанша, 600 ба қанша. Одан да 600 теңгеге 500 грамм немесе 1 кило басқа жаңағы қажетті ағзаға пайдалы ұндарды алған дұрыс. Сол сияқты балды да. Сіз қант сияқты, мысалы, бала шаға болсын бәрі 4-5-3 қасықтан қосады бір шайға. Балды сіз өйтіп көп қоса алмайсыз ғой, оның дәмділігі де басқаша. Сол сияқты ол бәрібір аз кетеді ана тағамдардан. Сосын жаңа сафлор майына көшкен дұрыс. Бізде Алматыда көбіне сатады. Бағасы жаңағы барабар біздің кәдімгі пайдаланып жүрген зиянды майларға. Сосын ол көп қолданынбайды. Қайырылған май деп айтып жатады, иә? Сосын кәдімгі сары майға жұмыртқа қуырып жүргендер бар, қазір пайдалы тамақ деп, ол дұрыс па? Негізі қуырған нәрселерді күнбағыс майынан көрі 82,5% жоғары майға қуырған дұрыс. Сонда ол тамақтың жаңа құрамындағы дәрумендер сақталады деген сөз. Жалпы майдың сонда не зияны, неде болып тұр? Именно жаңағы күнбағыс майының қолданбаудағы себебі. Құртама жаңағы сонда тамақтың құрамын? Негізі құртады ғой енді үйренгендіктен. Бірақтан оны бірнеше рет, мысалы шемішке майды, жаңағы күнбағыс майы дейміз ғой, оны мұжиды, оның құрамындағы почти қалмаған нәрселерден жасайды. Рафинированный, нерафинированный деп жазуыл тұрады ой сұртында. Сонда рафинатталғаннан кейін оның барлық дәрумендері, пайдасы барлығы жоққа кетеді саяды. Бұрын, мысалы, естеріңізде ма, кішкентай болдыңыздар, наверное, кулинарный жир, комби жир деп қолданатын еді ғой. Үйде, мысалы, мамаларыңыз, апалар барлығы, малдыкін, күнбағыс май. Бірақ күнбағыс май ол кезде көбіне нерафинированный болатын. Содан қолданатын барлығын. Сондықтан ол ағзаға пайдалы болды. Сосын мен телевидениеге шыққан пайдаланып айта кетейін деген, мысалы, қазақтар шөп жемеген бірдеңе деп шығатты көбісі. Мен соған мүлде келіспеймін. Себебі етті көп пайдаландық біз, қамыр жеді, қамырды да ол ұн дұрыс болды бұрын. Ал еттің құрамында мал кәдімгі өрісте, кәдімгі шөппен, табиғи шөптермен қоректенген мал болды ғой ол кезде еті. Ет арқылы адамның ағзасына керекті баратын, мысалы. Ал қазір көбіне енді білеміз, малдарды қалай қоректендіретін, азығын не қосылатын. Сол сияқты біз мал емеспіз ғой негіз. Алла Тағаланың ең жаратқан адамзат нешін жоғары қойған, себебі миымыз бен түп санамыз бен біз артықшылығымыз бар. Сондықтан дұрыс тамақтануға бет бұрайық деп ойлаймын. Тек қана сол қант жоғарық сортын. Және май. Май. Соған көшсеңіздер, және ананың құрамында еще күнбағыс майында транс майлар болады. Сондықтан ол пайдалы емес. Пальмовое масло деген қосылады көбіне. Көп нәрсеге мына біз беретін балаларға арео дейді, барлық конфеттер түгелінге.
Я дұрыс айтасыз. Енді сіз айтып жатырсыз ғой, жолдасыммен бірге көштім, я дұрыс тамақтануға деп. Көбіне ол қиын ғой, жалпы өзіңді көндіресің, еші жаңа. Ер адам қалай көнді, мен де соны сұрай көндіру қиын. Осыған қалай келдіңіз, енді айтып беріңізші. Негізі, Аллаға шүкір, біз әрвақты бірге жүреміз, ойымыз да, неміз де. Жалпы осы нәрсені ұсынғанда, негізі менің жолдасым, егер әнші болмағанда, ол мықты врач болар еді. Иә, ол кісі негізі маған қарағанда денсаулығына өте жақсы көңіл бөледі. Не ішіп жейтініне, сондай өте әдеппен қарайды өзіне. Сондықтан ол кісі де өзінше іздеп, қарап, сөйтіп жүрді, мен де өзімше қарап жүрдім. Сонымен солай ортақ шешіміміз болды. Негізі бұл нәрсеге бір екі жыл көлемінде жайлап, ойланып, біз неге осы дастарханымызға конфет пен печеньенің орнына ірімшік, сондай, өзіміз натуральный нәрсе. Негізі сол, біздің ең бірінші қадамымыз сол натуральный нәрсеге көшекші деген ниетіміз болды. Тары жейік, ірімшік, бринза бар, керек емес. Печенье, конфет деген, жеміс жидек. Мысалы, менің қазіргі таңда организм тәтті қатты требует етеді ғой, сол кезде үйге жолдасым көп қойып, жемістер әкеп қояды, жүзім, анар, соларды жейм, и болды. Сонымен тәттіге құмарлығым басылады. Сонымен ортақ шешім болды, Аллаға шүкір. Бірақ қазір үйде қайным бар, студент, вот соған кішкене қиын болып жүр. Соны үйретіп жатырсыздар. Оған атасы мен апасы кішкене переживать етеді, ол студент, қарны ашып қалады деп, соған өзі қанты бар, енесі бар. Енді оны кішкене жаңағы өзі ішкі түйсігімен келген дұрыс. Иә, дұрыс айтасыз, қинап біреуді негізі әкеле алмайсыз ғой. Иә, сондықтан ол өзі жей береді. Бізде де 20 жасар, мен кіші балам 20-да. Ол да, менде өсіп атқан организм ананы мынаны жегім келіп тұрады деп сөйтіп айтады. Енді тұр ғой, үйде жейді. Бірақ көбіне бәрібір, енді дұрыс тамақтануға өткен сайын, Таңшолпан, басқа жерге барғанда кішкене қиналыңқырайсың, иә, негізінде. Иә, қонаққа барғанда. Қонаққа барғанда, егер жаңағы майонез көп салаттар болса, кішкене бәрібір тартыңқырап отырасың да, бәрібір жаңағы жең алмай отырасың. Иә, ағзаң рахаттан алмайды да жаңағыдай дастарханнан, енді кесір қылмасын, бірақ сол кішкене қиындау. Сондай ыңғайсыздықтар бар дейсіз ғой, иә. А дұрыс тамақтан өткеннен кейін көп тәтті де тілемейді, иә? Тілемейді. Тәтті қалаған кезде жаңағы фрукты жейміз біз деген. Құрма бар ғой, Алла Тағаланың жіберген. Ең тәтті нәрсе құрма. Әртүрлі жаңа конфеттер жасап қоюға болады үйде. Тарымен, сөкпен араластырып, құрмамен басады сол тәттігеннен. Дұрыс айтасыз. Мен сіздің парақшаңызды көрдім, енді тапсырысқа барған сайын дастархандарды түсіріп, тамақтардың бәрін қойып қояды екенсіз. Енді аспаздың қолында болып тұр да осы жерде қонақтың денсаулығы, иә, мысалға. Сіз енді қалай атқарасыз сол жерде өзіңіздің жаңағы біліміңізді қосып, дұрыс тамақтану жөніндегі майонездің орнына бір басқа нәрсе алмастырып деген сияқты, сондай бола ма? Иә, салаттардың барлығына жаңағы зәйтін майын қолдануға тырысам. Әрине, үйдің егесімен барлығын ойластырасың. Көбіне көнеді әрине. Көнбейтін кезде енді майонезді сала бересің. Бұлайынша, негізі майонез дейміз, оның құрамында ешкалар дейміз ғой біз. Ешкілер деп айтамын кейде. Ешкіні қазақта жаман немен кішкене не қылады ғой енді. Төмендетіп айтамын. Шошақайлау бірдеңе деп, сол сияқты есті 421 бірдеңе өте көп канцерогендер болады. Сол үшін ол майонезді соус тартып өз қолыңмен үйде дайындау түкте де қиын емес. Елдің бәрінің үйінде қазір блендер бар. Жұмыртқа, кәдімгі зәйтін майы, чеснок керек па, тағы өзің қандай да ішіне дәрумен қосқың келеді, сосын қыша кәдімгі. Сонымен араластырсаңыз әп әдемі майонез шығады. Сол дұрыс қой негізі, иә. Көбірек жасап қоясыз, сонда жаңа айтқанымдай, ол бұрынғыдай оның үстіне ешкімде көп тамақтанбайды ғой. Жаңа тапсырымдарға барғанда сөйтіп соустарды көрсетіп кетуге тұрсам, барлық майонездерді қолдан жасауға болатын көрсетуге тұрсам, сосын 30
25 адам, 20 адам шақырса да 5 литрлік май алып келеп, мен үйтіп жазбайым да, бірақ 5 литр деп. Сын тапсырыстарға барғанда, сол таң қалатты, бірақ литр май кетіпті ғой сізде деп. Мен тек бауырсақ қуыруға ғана қолданам, басқасының барлығын духовкада пісірем. Барынша қуырмауға тырысасыз, иә? Ештеңені қуырмайым десем де болады. Еттерді сосын кез келген етті қайнатуда ұстанымым бір қайнатып барлығын төгіп тастаймын. Себебі бауырға, ағзаға, әсіресе бауырға дұрыс емес ол сорпа. Кез келген етті бір қайнатып төгіп тастау керек те, қайтадан асу керек. Бізде енді қазақта бар ғой, маңызы кетіп қалды ғой, ол қандай сорпа болады деп айтады ғой. Түгел төгіп тастаймын. Кішкене қайнатып, бір қайнатып, 10 минуттай қайнатып аламын да, сосын төгіп тастап, қайтадан таза сумен фильтрден қойып асамын. Барлық етті солай пайдаланған дұрыс, себебі ол еттің де сорпаны ішеді ғой енді көбісі, сорпаның адам ағзасына ешқандай пайдасы жоқ. Бауырды барып тығып-тығып тастайды жаман нәрселерге. Енді біліп отырмын мен бұл туралы. Мен сорпаны жақсы көремін. Ол да дұрыс тамақтану түкі ғой, біздің үйде де. Ұлдар болса да, бізде тоже үйде тек сорпалар, дені тамақтың. Негізі ер адамдар екінші тамақтар жақсы көреді. Бірақ бізде сұйық тамақты жақсы көреді. Бар болған тек жаңа бірінші қайнатқанда төгіп тастау, әйтпесе сорпаны іше беруге болады дейсіз ба? Әрине болады. Түсінікті. Енді біздің қыз келіншек болғаннан кейін асхананың тізгіні бізде ғой, енді бәрібір өзіміздікін жасаймыз деген сияқты. Жасайсыздар. Ең болмаса жаңағы вермишель алып жатамыз ғой үйге, енді көбіне қолданатын тамақтарымыз. Солардың да бір сорты болады дейді. Сіз қандай вермишелер, ішкелерді сатып аласыз үйге? Негізі шыны керек, мен өзім жақсы көрмеймін макарон деген. Макарон, иә. Маған көбінесе жаңағы горох, гречка, күріш деген крупалар болады ғой. Сондайлар жақсы көремін. Мен көп алмаймын, лове деген түрлерін алып қоямын да, макарон көп алмаймын. Макаронды сол анда санда спагетти сондайлар жасап беремін, жаңағы қайныма. Енді ер кісілер жаңағы айтып жатыр ғой, ол кісілер. Менің жолдасыма негізі ең қиын болған нәрсе осы. Ол кісі жаңағы ер кісі болғаннан кейін лагман, плов, манты сондай нәрсе жақсы көреді, а мен негізі бірінші тамақты жақсы көремін. Әйтеуір кейіннен. Бірақ негізі біздің орта деңгейдегі енді халықтың жаңа деңгейімен алсақ көбіне макарон ғой енді негізгі тамақты құрайтын. Қандай макарон алу керек? Қатты сорттан деп жатқанды естідім мен. Қатты сорттан алған дұрыс. Қазір Цеснада да біраз жаңағы өндірушілерде бар ғой. Қара ұннан макарондар бар қазір, қол жетімді да. Бұрын қол жетімсіз деп қымбаттау деп ойлайтынбыз. Негізі қазір жаңа өндірушілердің көбісі солай шығарып жатыр, магазиндерде байқасаңыздар. Осы дұрыс тамақтануға өткеннен кейін құрамын қарайтын шығарсың, иә? Бұрын көп нәрсе алып ұзақ жүретін едік, қазір құрамын зерттеп жүріп ұзақ жүріп қаласың да. Сонымен уақыт өтіп кетеді. Негізі бұл да жақсы, эконом десеңізші. Негізі үнемдеуге өте көп әсерін тигізеді дұрыс тамақтану деген. Көбісі қымбат деп ойлайды ғой, дұрыс тамақтануды. Бірақ осы үй жағдайындағы тамақтардың мәзірін ұсынсақ, мысалға таңғы ас ең маңызды, иә, осы тамақтанудағы. Таңғы асқа қандай мысалға мәзірлер ұсынар едіңіз? Үйдегі бар нәрседен тез-тез жасап жей қоятын. Көп сөйлейді дұрыс тамақтанудағы таңғы ас, ол авокадо болу керек жаңағы. Неше түрлі телевизордан көретін нәрселер болу керек. Қызыл балықпен, бутерброд, қаранмен. Бірақ болады ғой үйдегі заттардан ұқсатуға деген сияқты. Немесе жаңағы қол жететін дүниелерді, ингредиенттерді алып қойсақ үйге, сол қандай заттар болу керек сол туралы өзіңіз? Мысалы кешегіден кішкене қайнатылған ет қалса, бір жұмыртқа қосып жібересіз піскенді, барлығын жаңа блендерден өткізіп паштет жасауға болады. Ішіне кішкене чеснок қосып жіберіңіз. Негізі сол сарымсақты семьяға үйреткен дұрыс. Қандай пайдасы бар? Сарымсақ ағзада иммунитетті де көтереді. Тазалайды, әрі. Антиоксидант. Және мына тамақтың сіңірілуіне де өте көп пайда тигізеді. Негізінде кәдімгі табиғи антибиотик десе де болады оны. Дұрыс айтасыз.
Я енді біз жаңағы қантты жақсы көргеннен кейін жаңағы торт жегіміз келіп тұрады, я десерттер жегіміз келіп тұрады бәрібір. Осыдан қалай айналып өтесіздер? Бірақ қазір көп қой бізде пупы десерттер, пупы торттар деген. Бірақ жарайды, бұл Алматыда бар шығар. Енді бізді көріп отқан көрермендер әр қаланың әр түкпірден-түкпірден қарап отыр. Соларға бір оңай бір әдіс бар ма? Үйде бір бәрі жаңағы тәтті нәрсе жасап жейтін пайдалы тағамдардан, пайдалы ингредиенттерден. Мен сіздің инстаграмыңызда парақшаңыздан көргенмін, күріш ұнынан бәліш жасаған екенсіз. Таңғы асқа дедіңіз ғой жаңағы көбіне сол сырники. Негізі творог. Творогты өте көп қолданған дұрыс, бірақ табиғи творогты. Құрт жесеңіздер көбіне, ірімшікті, жаңа айтып кеттім ғой, қатты тәтті жегіңіз келген кезде, құрманың бір 4-5 адамдық семьяға мысалы, 200 грамм, 100 граммдай творогпен, құрмамен араластырып, жаңа қазір Рафаэлла деп, солармен шариктер жасап, сонымен отырып, шай ішсеңіз, сіздің жаңағы тәттіге қызығушылығыңызды да азайтады. Енді бірден барлығы бірден ауысып кетпейді ғой. Бірақ мен өзі білмеймін, қатты тортқа қызығушылығым жоқ. Сіз қатты тәтті жегіңіз келіп кеткен кезде, агар-агар болу керек құрамында мармелад жеңіз. Безі болатын нәрселер. Сосын... жаңағы неді безе сияқтының зефир. Зефирдің де бірақ құрамына қарау алып жеу керек, немесе үйде торттың орнына зефир пісіруді үйрену керек. Пирожная Павлова дейді ғой, соны жесеңіздерде болады, бірақ қарау керек құрамына. Оны өзіміз істей алмаймыз ба? Оңай емес ба оның жасалу жолы? Бір үйреніп алсаңыздар, негізі оңай емес нәрсе жоқ қой. Енді білмеймін, кейде бұлай қарап отырсаңыз, мейлі дәл сол елдің бәрі жақсы көретін балды торт дейміз ғой, медовик елдің барлығы жақсы көретін. Онан кішкене ауыстырыңыздар бірінші сортқа жасап жатқан кезде, қанттың орнына кішкене бал қолданыңыздар кремге де, қаймақпен жасаңыздар кремін. Сол сияқты бір нәрсе жайлап-жайлап ауыстырып, өзі кейін содан тәтті нәрсе жоқ сияқты болып көрініп тұрады өзі үйренгеннен кейін. Тамақтарда да солай. Таңшолпан ханым, сіз осы дұрыс тамақтануға ауысқан кезде, үйіңізде қандай ингредиенттерден бас тартып, орнына қандай жаңа нәрселер пайда болды? Көбінесе фрукты. Ол негізі бұрында да болатын, қазір енді үзілмейді, Аллаға шүкір. Одан кейін жаңаға огурцы, көкөністер. Конфет печенье мүлдем алмаймын, енді қайным жақсы көретін жайтын, үйде студентім бар. Сол қандай жақсы көресін, қандай алайық деп бірге барған кезде өзі қалағанын алады. Бізде негізі бұрыннан ауыс күткеміз, жайлап-жайлап келдік жаңыз айтқандай, тарымызда, үрімшігімізде үйде бар, я. Ол сұраз ол ауыс күткен дүниемес, 2 жылдың көлемінде жайлап-жайлап келген дүниелер, я. Қазіргі таңда енді осы ойлап жүрім қонақ келгенде де күшті бұрысындай, өзің жеген дүниені ұсынғын келіп, сондықтан осы нәрсені кішкене қолға алайын деп жатырмын енді бұйырса. Шеберлік сабағына қош келдіңіз. Қош келдіңізші. Маған келіңіздер. Ол түсіге барам десі. Сұрап жатқан көрермендерде бар екен, шәкірт дайындап білгенін үйретеме дейді. Әрине үйретемін. Мен енді жамандаған емес, негізі Алматы повар Ақмарал деген қыздан оқып үйрендім. Ол қыздың молодец, бірінші болып өзі осы Қазақстанда осы поварлық аспаздық үйретуді бастады, бірақ сәл енді қымбаттау бағасы, елге қол жетімді емес. Ал өмірде өзі бар екен, қолы дәмді дәмді емес деген. Оған бұрын мен мән бермеппін, білмеппін да, өзімнің қолы дәмді болғаннан кейін адам білмейді екен. Сондықтан мен айтар едім, мен қол жетімді 200 мыңға үйретемін, бірақ олай 4 күн ғана оқып емес, бір айдай өзім жанымды алып жүріп,
Төлеуге, төлеуге қиын болатын болса, шетінен бөліп төлеп, бірге жүріп, үйретіп. Себебі өзімне қойып алған жаңа миссиям бар ғой. Менің ойлайтыным барлығы сол дұрыс тамақтануға көшсін. Осы жерден үзе тұрайық, көрермен бар екен, хабарласқан. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, сәлемет. Бүгін келдім, мен Алматы қаласынан хабарласып едім. Мен көремін деген сұрағым, дұрыс тамақтану жолын келемін, мен қолған тамақтар жемеймін, жақсы тамақтан деп жатсам да, бірақ ортасына келгенде сол әдетті қолданамын. Соңына дейін қалай дұрыс тамақтану үйренсе болады. Түсінікті, рахмет, сіздің сұрағыңызға мамандар жауап береді. Сізден бастайық. Негізі, жаңа айттым ғой, кез келген нәрсеге негізі психологиялық тұрғыда дайындық керек. Жалпы көп менің құрбыларым да бар, таныстарым да бар. Басынан күшті, жаңағы попо деп жетті, кейіннен бұзып жатады. Ол жаңағы мидың, организмнің дайындықсыз келгендіктен. Жаңа срыв болып жатады. Ниет болу керек деп ойлаймын мен. Оның үстіне жаңа өзің айттың ғой, диета деп қарамау керек та оған. Кәдімгі өмірдік ұстаным деп қарау керек. Мен солай айтар едім бұл кісіге. Диета деп қарағандықтан, мысалы, қонаққа барады. Анан жегісі келіп кетеді, нан жегісі келіп кетеді. Сосын бір күні өзін аяп кетеді. Ой, бұл мен нан бәрін, қош бұндайдың бәрін деп. Жаңа таңшолпандар сияқты, біз сияқты шетінен күнделікті жаңа өмірлік ұстанымға жіберу керек та, үйдегі тамақтарды ауыстыра беру керек. Ауыстырғанда барлығын тек бірден ауыстырып кеткен, әрине, миға да барлық жағынан қиындау ғой, шетінен ауыстырса, адам өз үйрене бастайды. Асқазанда қыжыл кетеді, ең бірінші көп адамда болады. Мен айта кетейінші осы тұрғыда, жаңағы қанттың болсын, ұнның, негізі қаншалықты зиян екен, қаншалықты сіздің ағзаңызға зиян тигізіп жатқан негізі ашып оқысаңыз, одан сразу бас тартасын негізінде. Қаннан бөлек мен жаңа оқығандарда бір метод бар. Мысалы, адам алады, үлкенде кастрюльді ма бірдеңен алу керек та, күні бойы не жедім, барлығын жаңа кастрюльге сала беру керек. Күні бойы не жедің, сон барлығын сала беру керек. Мысалы, бір тарелка суп іштің ба, соны сал, содан кейін қанша, содан кейін барып сіз көрес, ана жерде не сұмдық болатынын ше. Егер сізге өз ағзаңыз, өзіңізге қымбат болатын болса, сосын барып... Ойланасыз. Оның қаншалықты, мысалы, әр тамақтың өзінің қорытылу процесі бар. Бірақ оған адамның өзінің ішкі ағзалары қаншалықты дұрыс жұмыс істейді, оған да байланысты. Түсінікті, тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, кешірім өтінем. Алло, сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіңдер ме, мен өткенде бір ұнатып үлгірген май қалдым едім, негізі сұйық май зиян деп жатырсыңдар. Ал енді сары май пайдалы деді, тұштылған май деді, сонда тұштылған қандай май? Жақсы апа, түсінікті, қандай майлар пайдалы соны сұрап жатыр? Сары май мүлдем пайдасыз деген деп айтқаны жаңағы. Сары май болсын, қандай май болсын, бірінші сары майдың проценті, жаңа айттым қой, пайызы. Барлығын сыртында 60%, 80-72 деп тұрады қой. Бірақ кейбіреуінде 82-де 5 деп тұрған, 82-ден жоғары майды пайдалану керек, пайыздығы бар. Майлық мөлшері ол. Оның ішіне қарасаңыз, кейде 82-де 5-тің ішінде де әр түрлі жаңа ешкалар болып кетуі мүмкін. Пальма майы кейде қосылып кетеді. Немесе жазсаңыз, қазір не көп бізде сметанный продукт дейміз, молочный продукт деген көбейіп кетті ғой. Ол жаңа химиялық жолмен жақындатылған сүтке, жақындатылған қаймаққа, жақындатылған айранға. Таза өзі емес. Иә, сондықтан жаңағы құрамында сливки, кәдімгі сүт табиғи деп жазылу тұру керек, сондай майларды қолдану керек. Ал сұйық майға келгенде, жаңа айтып өткенімізде, рафинированный, нерафинированный деген қарау керек. Қайсысын алу керек сонда оны? Негізі нерафинированный. Бұрын естеріңізде ма, сіздердің бала кез болсын, мұндаға шейін бауырсақ қуырып атқанда иісі болатын еді ғой. Қазір иіс жоқ қой мүлдем. Байқайсыздар ма? Байқаймыз. Сол
рафинированный. Оның барлығын алып тастайды да ешқандай. Есте шықпайды, ештеңе шықпайды. Ал таза майдан әрдайым еш шығады. Жаңа сафлор майын пайдаланыңыз, күнбағыс майын не рафинированный пайдаланыңыз, зәйтүн майын рафинированный, не рафинированный, холодный отжим деп тұрады. Соның барлығын қарау керек, соны пайдалансаңыз, олардың барлығында ес болады. Және қазір мен қазірше өтіңіздер деп айтар едім, омега-3 деп сыртында жазуы бар болады ғой, май, рапсовое масло деп тұрады. Рапсты негізі өткенде бір кісіге рапсовый май алып пайдаланыңыздар десем, ауылда рапсты мал да жемейді ғой дейді. Мал жемегенмен оның майы пайдалы. Жаңа айтып атқанымыз, ой, қол жетімсіз деп авокадо. Авокадо не үшін керек? Әйел сұлулығы деп айтады. Оның құрамында табиғи май бар. Біздің ағзамызға қаншалықты пайдалы. Бір күндік нормадағысында жартысын еш болмаса жесеңіз, сізге сол сармай жемесеңіз де жетеді. Сосын жаңа масла ғи дейміз. Майды үйде тұштатын еді ғой бұрын. Қазақтар. Тұшытылған май пайдаланатын. Неге? Себебі оны тұшытқан кезде жаңағы қара өзінің құрамынан керек емес нәрселер шығады. Пармен, барлығымен. Бетінен алып тастайсыз көбі. Қазір бар ма сол майлар базарда? Бар. Қазір көп жерде сатылады, бірақ оны қымбаттау қып сатады. Бірақ үй жағдайында... Жасауға болады. Иә, қолдың майын алып, соны тұшытып пайдаланған дұрыс. Жаңағы айтып өткенімдей қымбат деп ойлайды да, бірақ ол аз пайдаланылады да бізде, бәрібір. Уақыт өте келе, бәрібір сіздің бұрын 500 грамм жейтін нәрсені сіз 100 грамм жеуге көшесіз. Иә, дұрыс айтасыз. Себебі ағза қанық болады да, сіз организміңіз үйренеді. Ананы жегеннен кейін сізде тойым пайда болады. А біз бәріміз үйренгенбіз, біздің енді... апаларымыз бұламық беріп, жаңағы көп қамыр беріп, асқазанымыз үлкейіп кеткен ғой. Ал уақыт өте келе, талшын сияқты әдемі. Таңшолпан. Ой, таңшолпан сияқты, сіз сияқты боласыздар. Себебі көп тамақ жемегеннен кейін жоқ өтеді адам. Иә, бастысы құнарлылығы дейсіз ғой. Иә, иә, құнарлылығы. Таңшолпан осы айтып жатады ғой, приправалар дейді ғой, дәмдеуіштер. Олар зиянды дейді, сіз дәмдеуіштер қосаңыз. Табиғи деген түрлері бола ма? Әрине. Иә, негізі мен дәмдеуіштерді көп қолданбаймын, тек тұз, аз ғана и бұрыш. Корица дегендерді бір анда-санда болмаса, тек солай. Мен негізі дұрыс тамақтануды былай күшті зерттеген жоқпын. Енді-енді келіп жатырсыз. Себебі менің врачым жаңа нутрициолог маған берген нәрселерді ғана зерттеп, енді келе жатырмын да, әпкем сияқты ондай нем жоқ. Білікілігім жоқ. Дәмдеуіштерді мен де бүйтіп көп қолданбаймын, табиғиларын қолдануға тырысам. Куркума. Қандай куркума, иә? Куркума. Көбіне менде жаңағы бұрыштар. Қара бұрыш, қызыл бұрыш. Сол паприка деп көп қолданады паприканың, бірақ байқасаңыздар, түсі өзгеретінде бар. Мысалы, қолыңызға ұстағанда белгілі болады. Қолыңызда қалып қалса, сол ішінде краскасы барлар болады. Кейбіреу. Былай дайын тұрған дәмдеуіштер болады. Олардың ішінде де өте көп жақсылары бар. Бірақ құрамына қараңыздар. Әрдайым құрамына қараңыздар. Натрий, соль, бірдеме, көп нәрселер жазу ұлтырады өзі. Керек емес. Сіз түсінбейтін нәрселер болса, оны алмаңыз. Негізі приправалардың базарда сатады ғой, килограмдап. Үлкен, үлкен, иә. Сұрақты мен солай алам. Өзім бұрышты да, пловқа қосатын нені де? Зира. Зираны да. Күшті ұжақта естер. Жоқ, магазиндердегі, дүкендерде, супермаркеттегілерде просто қараңыздар ішінде. Қараңыздар. Галина Бланк, тағы да бірденелердің ішінде жаңағы елер көп, концентраттар көп әртүрлі. Оның дәмін әсіре ерекше шығару үшін ішіне көп химиялық заттар қосылады. Қарасаңыздар ішінде жоқ болса, ала беруге болады. Куркума не үшін керек организмге? Айта кеттіңіз? Тоже ол антиоксидант. Тек ол тамаққа дәм беріп қана қоймайды, жаңағыдай өзінің пайдасы бар. Өзінің пайдасы бар.
Мысалы, жұмыртқа қуырғанда да таңертең өздеріңіз байқап көріңіздер. Кішкене ғана бұрыш қосып, тұзды қоспай пайдалансаңыз, сары майға қуырғаннан кейін. Мүлдем дәмі басқа. Әп-әдемі, сіз тұзды іздемейсіз. Тұзды іздемеудің бір жолы осылай, иә? Түсінікті. Я Таңшолпан ханым жаңа айтып жатсыз ғой, нутрициологқа бардым деп, иә, өзіңіздің жеке ағзаңыздың ерекшеліктеріне байланысты кеңестер алдым деп. Сізге глютен деген әңгіме айтқан жоқ па нутрициолог? Қазір сәнге айналды осы сөз. Сәнге болғанда бұл нәрсе негізі бар нәрсе ғой, глютен көбінесе ұнда, иә, шатыспасам. Нутрициологқа барған кезде енді әрқайсысы олар былай индивидуально, мысалы, маған басқа рацион берді, менің жолдасыма басқа рацион. Негізі менің жолдасыма көп нәрсе болады, бірақ ол менімен бірге ұстап жүр. Сондықтан қазіргі менің анализдерімнің результатына байланысты ұнды мүлдем алып тастады. Даже маған рисовый мука тоже болмайды деп айтты. Тек гречка, ну шүкір, жаңа айтып жатырмын ғой, өзім негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады ғой, негізі бұл өмірде ең қымбат нәрсе ол адамның денсаулығы мен уақыты дейді, иә. Мен осы екі нәрсені шыны керек осы 2021-де түсіндім. Денсаулығыма мен бұрында олай қатты қарамайтынмын, кейіннен түсіндім. Соған қарай әрекет жасап, көп жаңағы профилактикаға сүйеніп, көп денсаулығымды жаңағы реттеп келіп, аллаға шүкір осы нутрициологқа келдім, ну врачыма бардық та. Қуанамын мен осы шешіміме негізінде, иә, себебі өзім уже результаттарын көріп жатырмын да. Мен негізі өте жаңағы вялость дейді ғой, жаңағы шаршаңқымын, ұйқыға тарта береді, сондай болатынмын. Уақыттың бір аз, күнің мен түнің өтіп кетеді бірдей. Қазір аллаға шүкір ондай емес. Негізі ас, негізі адамның өмірінде өте үлкен қау деп жатады ғой, кәдімгідей сол сөздің, иә, енді ғой мән беріп жатырмыз. Дұрыс айтасыз, көбіне сіздің жастағы адамдар, иә, мән бере бермейді бұған. Енді жастар көбіне қазір, иә, жастар алып жүрген. Енді сіз өзіңіздің замандастарыңызға мысалға құлаққа қағыс қылып не айтасыз, жалпы осының маңызын түсіндіріп тағы да бір айтып кетсек. Жаңа глютен деп айтып жатырмыз ғой, енді не нәрсе ол глютен деген немене, бұрын неғып білмедік деп сөйтеді біздің мамаларымыз, сөйтеді. Таңшолпан айтқандай ол бұрында да болды, бірақ бізде бәрібір табиғи заттар бұрын көп болды. Ал табиғи глютенсіз жалғыз ғана күріш негізі, бірақ оны көбірек жуып тастау керек, крахмалы кеткенше пайдаланып. Сосын жаңа дұрыс тамақтануға қатысты көбісі картошка жемеу керек, вообще алып тастау керек дейді. Жоқ, картошканы болады жеуге, бірақ қуыратын кезде жаңағы крахмалын көбірек жуып кептіріп ап қуырыңыз, майға қуыра беріңіз, бірден ол барлығы өтіп кетпейді. Дұрыс тамақтануға толыққанды өткен адам деген ол уже вегетариан немесе веган болады, барлығын алып тастап, қызыл етті жаңағы барлығын. Ал біз қазақтар етсіз әрине олай өмір сүре алмаймыз. Өзім мысалы бәрібір бешбармақты жейсің, бірақ көбірек шөп қосып же. Жалпы айтқанда міне бір тарелкаңыздың тамақ жеген кезде таңғы аста онға шейін сіз не жегіңіз келіп тұр, конфет те жегіңіз келе ме, жей беріңіз. Оннан кейін ол конфет жаңағы тәттінің барлығын алып тастаңыз, таңертең каша жаңғақтар қосып жеген дұрыс негізі таңғы асқа көбіне. Түскі асқа жегеніңіздің жаңағы первый второй дейтін болсаңыз, второйда мына жері ақуыз болу керек, яғни ет, мынау гарнир, жартысы салат болу керек. Маймен, майонезбен емес, маймен араластырылған салат, көкөністер, көк шөбі көптеу болу керек. Ал кешкі аста сіз жаңағы күрішін барлығын гарнир дейміз ғой, гарнирді алып тастайсыз да тарелканы екіге бөліңіз. Даже со временем өзіңіз келесіз, үштен бірге бөлесіз. Үштен бірі ет, ақуыз болады жаңағы, ет, балық, тауық,
кез келген нәрсе жартысы салат болады. Маймен. Заңдылықты сақтап отыру. Осы сақтасаңыз, кез келген адамда ағзасы дұрысталады деп ойлаймын. Кейбіреу айтады, ой, немене жеп жүрген тамақ бірдеңе деп. Енді айтып тұрмын ғой, ол бұрынғы жеп жүрген тамақтардың құрамы басқа болатын мүлдем. Қазіргінің құрамы басқа, сақтануға тура келеді. 40-тан кейін көбінде қан қоюланып кететін көп жағдай болады. Сол үшін куркуманы күнде қолдануға тырысыңыз. Чеснокты, сарымсақты қолдануға тырысыңыз. Суп құйып аласыз да, 1-2 долькасын кәдімгі шикілей турап, ішіне соны бірге ішуіңіз керек. Керемет, аға. Организміңіз жақсы қорыта бастаған кезде, қорқатындай ауыздан сарымсақтың иісі де шықпайды. Дұрыс пайдаланғаннан кейін. Таңшолпан ханым, енді сіз үйде жолдасыңызға, жаға қайныңызға қандай шай бересіз? Шайдың зияны туралы көп айтылады осы. Иә, шайды әңгімемізді қорытындыласақ, бағдарламада аяқталып қалыпты. Иә, рахмет. Негізі шай тоже бізге особо не болған жоқ, проблема болған жоқ. Кедергі, аха, проблема. Себебі бұл нәрсеге біз жай бұрыннан айттым ғой, жайлап-жайлап келдік, иә. Ыстық су ішіп жүрдік, иә. Жол енді қайнымен шай берем. Қандай шай ішкісі келеді, біз енді қазір шайды замен ететін цикори деген кофенің бір түрі бар. Бір түрі, ол кофені де алмастырады. Иә, иә. Соны ішеміз, бірақ көп қолданбаймыз. Оны да ішеміз, бірақ көбінесе су ішеміз, біз Аллаға шүкір. Сүт ше, қашаны қалай? Сүт ботқаны. Ішеміз, енді көбінесе жаңағы табиғи болғанына қатты көңіл бөлем, болмаса ішпеуге тырысамын. Иә, солай. Ботқаны суда ісіп ішуге үйрендіңіз ба? Негізі енді қатты сүтпен жасаймын. Қатты суда емес, иә, сүтпен жасаймын. Сүтіңіз табиғи болса, онда тұрған ештеңе де жоқ, иә. Мысалы, 40-тан кейін ішпеу керек деп айтады ғой, сүтті мүлде қолданбаңыздар деп. Ол да жаңағы заманның сүтіне байланысты деп ойлаймын. Мен әкем 74-те әлі күнге шейін күнде таңертең бір кесе сүт ішеді. Құдайға шүкір, денсаулығы жақсы. Ол оған мүлде байланысты емес деп ойлаймын. Әр бір заттың құрамына байланысты. Табиғи болса болды, ол да тұрған ештеңе жоқ. И көп жемеу керек болды. Сүннетпен жеу керек қой. Сүннетпен, иә. Іштен бір бөлігін деп. Пайғамбарымыздың салауху мәселем ұстанса болды ғой деп ойлаймын. Жаңағы жейтін тамақтарының ішінде жаңағы бал бар, саңырауқұлақ бар мысалы. Соларды қолданыңыз болды. Дұрыс айтасыз, иә. Енді бағдарламамызда аяқталуға тақап қалған екен, бір-бір ауыздан қысқаша ғана көрерменге қорытынды сөздеріңізді айтсаңыз. Сіз бастаңыз. Мен айтатыным сол. Жоғарғы сұрыпты ұннан мүлдем бас тартыңыздар, майларыңызды ауыстырыңыздар. Алла қаласа ары қарай. Қиын емес дейсіз ғой, иә. Түкке де қиын емес. Қымбат емес. Қымбат емес. Қанттарыңызды алып тастауға тырысыңыздар. Мүлдем тұзды азайтыңыздар. Болды. Таңшолпан ханым, аға өзіңіз. Негізі дұрыс тамақтануға енді өзімнің ұстанымым. Бұл ең бірінші адам жаңағы миымен дайындалса екен, ниеттелсе екен, ең бірінші ниет дейді ғой. Ары қарай Алла қаласа бәрі оңай болады. Иә. Түсінікті, рахмет. Диета деп қарамау керек. Иә. Өмір ұстанымы. Денсаулық деп қарау керек. Иә. Құрметті көрермен, біз негізі көп нәрсені айтқымыз келген, бірақ эфир уақыты оған жетпейді. Ендеше біз алдағы уақытта бұл тақырыптарға оралатын боламыз. Бастысы біз бүгін мамандарымызбен сіздерге пайдалы кеңес бере алдық деген сенімдеміз. Олай болса, келесі аптада қайта жүздескенше сырласайықты жіберіп алмаңыздар.